құрметті радио тыңдаушылар, сіздерді классикалық музыканың шеберлері айдарынан шетел композиторларының өмірлері мен шығармашылықтары туралы Салтанат Ермекованың хабарын тыңдауға шақырамыз. Армыстар, құрметті радио тыңдаушылар, Австрияның ұлы композиторы Йозеф Гайденнің өмірі мен шығармашылығы туралы хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Кәрі князь Павел Антон Эстергазидің қайтыс болғанынан кейін, оның ерке тоты болып өскен баласы Николай Эстергази Версальдің өміріне әуес болып, француздарға ұқсас, оларға қатарлы болу үшін өзінің бүкіл байлығын осы мақсатына жұмсайды. Сол үшін ол Эйзенштадттың қасында төменгі Венгрияда үлкен 126 бөлмелі сарай құрылысын бастайды. Сарайдың қасында екі опералық және қуыршақ театрларын салады да, капелланы 25 адамға дейін толтырады. Бұл кіші Эстергазидің жазғы резиденциясы Эстергаз деп аталатын болды. Осы жерге ол жазғы айларында бүкіл капелла мен капельмейстермен бірге келетін еді. Николай Эстергазидің үйінде музыка ең бірінші орында тұрған еді. Соның арқасында Гайден өте көп жұмыс істейді. Симфония, квартеттерді, опера мен қуыршақ театры үшін музыка және князьдің сүйікті аспабы баритон үшін шығармалар жазған. Бұл шығармалардың барлығы да Гайденнің басшылығымен оркестрмен орындалатын еді. Кейде ол князьбен бірге Вена қаласына барып, бұл жердегі аристократтардың алдында симфонияларды оркестрмен бірге орындайтын еді. Енді құрметті радио тыңдаушылар, назарларыңызға Гайденнің 6-шы симфониясының үзіндісін ұсынамыз.
Сіздер классикалық музыканың шеберлері атты хабарымызды тыңдап отырсыздар. Гайдынның өмірі қиыншылықтармен намысын таптайтын әрекеттерге толмайды. Бұған кейбір құжаттардан, әсесе Гайдынның достарына жазған хаттарынан көруге болады. Мінекі, мен бір шөл далада тұрған сияқтымын. Көңілім жоқ, қасымда бір де бір жан жоқ сияқты. Соңғы күндері мен өзімді кім екенімді түсінбей қойдым. Мен не капельмейстермін бе, капельдинермін бе? Иә, әрдайым өзімді күң боп сезіну деген өте қиын ғой. Гайдын өзінің қожайынынан намысына тиетін сөздер мен істерді күн сайын көріп еститін еді. Оның үстіне композитордың әйелі ақылы аздау, өнер тілін түсінбейтін кісі еді. Осы екі жайт қарт композитордың жанына қатты бататын. Бұл себептерден Гайдынның жас кезіндегі шығармашылығы көтеріңгі көңілді күйде жазылса, соңғы 70-ші жылдардан кейінгі шығармашылығы мұңды, қажырлы ойлардың арқасында дәл осындай мазмұнға да толы еді. Оларға Қазалы симфониясы мен Қоштасу симфониялары жатады. Қоштасу симфониясы Гайдынның көңіл қоятын шығармаларының бірі деп айтуға болады. Бұл шығарма Гайдынның симфониялық шығармаларының ішінде бір ерекше орын алады. Мәселен, классикалық симфония 4 бөлімнен тұрса, бұл симфония 5 бөлімнен тұрады. Қоштасу симфониясы кезінде жағылған шамшырақтармен ойналатын. Ең соңғы бөлім орындалғанда музыканттар шамдарын сөндіріп кете беретін еді. Бірінші валторна шығып, содан кейін габойда ойнайтын музыкант, ақыры екі ғана скрипка шығалып, симфонияны өте мұңды әуенмен аяқтайтын еді. Бұл симфония туралы бір хикая қалған екен. Эстергази өзінің музыканттарын қатаң ұстап, демалысқа көптен бері жібермей жүрген. Соның арқасында орындаушылар Гайдынға келіп, оның князьдің алдында жақтаушылығын сұрайды. Бәлкім соның арқасында Гайдын бұл симфонияны шығарған. Осы шығарма князьге бір ескерту ретінде болу керек еді. Бұрынғы шығармаларына қарағанда бұл симфония патетикалық, философиялық ойларға толы. Соның арқасында Бетховеннің музыкалық тіліне ұқсайды. 80-ші жылдары Гайдын шығармашылығының шыңына жетеді. Оның композиторлық тілі дәл осы жылдары айқындалып, өзінің орнын табады. 80-ші жылдардағы ең үздік шығармаларының арасына 6 париждік симфониялар кіреді. Олар бірінші рет Париж қаласында Гассектің басшылығымен орындалған. 1788 жылы Гайдын балалар симфониясын шығарады. Ол аспаптық оркестр мен кейбір балалар аспаптарына арнап жазылған. Дәл осы жылдары Гайдын оны аса қастерлейтін Моцартпен танысады. Гайдын да жас Моцартты аса талапты жан екенін бірден аңғарды. Моцарт Гайдынды өзінің жан ұстазы ретінде көрген. Моцарттың қайтыс болғанынан кейін өзінің ең соңғы 90-шы жылдардағы жазылған шығармаларында Гайдын Моцарттың кейбір симфониялық принциптерін қолданған. 90-шы жылдар кезінде Гайдынның өмірінде көптеген жаңалықтар болды. Скрипкашы мен антрепренер Петер Соломонның шақыруының арқасында Гайдын бірінші рет Лондонға келеді. Келісім қағазында Гайдын бірнеше концерттерді дирижер ретінде жүргізіп, операмен 6 жаңа симфония жазу керек еді. Бұл қарт композитордың өміріндегі бірінші ең ұзақ сапар еді. Мұнда еркіндікке қайтыс болған кәрі Николай Эстергазидің қазасы да бір себеп болған. Князьдің баласы Олда Николай
музыка мен өнерді жақсы көретін жан емес еді. Соның арқасында бүкіл капелланы жұмысынан босатады. Гайден аяқ астынан бостандық алып, сарай капельмейстер қызметін сақтай тұрып, Венаға көшеді. Дәл осы мезгілде Гайден Лондонға келу деген шақыру қағазын алады. Англия астанасында ол өзінің 6 симфониясын дирижер ретінде орындап, оның үстіне Орфей мен Евридика операсын шығарып жазады. Лондонда Гайден бұрын өмірінде кездеспеген жайттермен танысады. Англияның астанасы Лондон баяғы феодалдық қатынастардан бас тартып, жаңа нарықтық қатынастарға көшкен. Бұл жерде жаңадан пайда болған банкілер мен көптеген сауда орталықтар болған. Бұл жайт біріншіден Лондонның өнер мен концерттік өмірінде көріне бастады. Көптеген аристократтық салондар мен сарайлардан басқа қаржы төленетін қарапайым демократиялық өкілдерге берілетін концерттер де ұйымдастырылды. Жаңа өмірдің музыка өнеріне деген қойылған шарттар да күрделеді. Аристократтар тыңдайтын жеңілтек музыка халықтың басым көпшілігіне мұнда өнер керек емес еді. Соның арқасында музыка тілін де, мазмұнын да, сапасын да міндетті түрде өзгертіп, бүкіл музыкалық орындаушылық масштабты да кеңейту керек еді. Осының арқасында Гайден Эстергазидің кішігірім оркестріне қарағанда ірі 50 шақты музыканттар бар оркестрге басшылық жасаған. Мұның бәрі де Гайденнің шығармашылық жоспарларымен сәйкес келетін еді. Өйткені ұлы суреткердің бірінші мақсатының өзі дивертисменттіктен жеңіл мазмұнды музыкадан кету еді. Гайденді бүкіл қоғам қошемет пен құрметтеуімен қоша бастады. Енді құрметті радио тыңдаушылар, назарыңызға Гайденнің 101-ші симфониясының соңғы бөлімін тыңдауға ұсынамыз. Thank you.
сіздер классикалық музыканың шеберлері атты хабарымызды тыңдап отырсыздар. Лондоннан Германия жеріне өте бергенде Гайден бірінші рет жас Бетховенмен танысты. Осы кездесуден кейін Бетховен Гайденнан сабақ алу мақсатымен Венаға көшу деген шешімге келеді. Бірақ Венадағы сабақтар Бетховенді қанағаттандыра алмады. Өйткені концерттер беру үшін Гайденнің өзі көп дайындалу керек еді. 1795 жылы Гайден екінші рет Лондонға сапар шегеді де, бұл қалада 1.5 жыл болады. Дәл осы жылдары Гайден тағы да 6 симфония жазып шығарады. Сонымен бүкіл 12 симфониялар лондондық деген атаумен бір топтамаға кірген. Лондонда Гайденді үлкен құрметпен қарсы алып, оның басшылығымен орындалған симфониялар тыңдаушыларды таң қалдырады. Ал Оксфорд университеті болса, Гайденға музыка докторы деген аса құрметті атақ берді. Осыған орай, Гайден өзінің бұрынғы жазған соль мажордық симфонияны орындайды да, осы себеппен кейін бұл шығарма Оксфордтық симфониясы деп аталған. Венаға оралғаннан кейін Гайден өзінің қарт жасына қарамастан көптеген шығармалар жазады. Олардың арасында квартеттер, трио, сонаталар, мессалар мен әндер. Гайденнің ең ірі монументалдық туындылары оның шығармашылық жолын құрыпты. Олардың арасында дүниенің жаратылуы мен жыл мезгілдері, ораториялары. Лондонда болған сапарында Гайден Гендельдің құрметіне арналған фестивальдарға қатынасқан. Бұл атақты композитордың ораториялары Гайденнің жанын қатты тербелткен. Бірақ Гайден Гендельдің жолымен бармай, музыкалық тіліне тән өз стилін дамытты. Егер Гендель өз шығармашылығында негізінен Інжілдің көне хикаяларына ден салса, Гайденнің туындыларына ашықтық, жарқында жылылықтан. Ол өз шығармаларында адам баласының жеке тағдыры мен оның жанына тән ойларын, отбасындағы бақыты мен бүкіл дүниенің нәзіктігі мен сұлулығын суреттеген. Гайденнің ораториялары мен соңғы лондондық симфонияларына оптимистік дүниетаным мен халықтық мінездеме тән. Венадағы екі ораторияның орындалуы тыңдаушылармен зор қошеметтеліп, музыканттардан аса жоғары баға алғанының арқасында бұл шығармалар басқа қалаларда да орындала бастады. 1802 жылдан кейін бірде-бір шығарма жазбаған. Бұл Европа елдеріндегі саяси жағынан бір күрделі кезең еді. Жаңа идеологиялық шиеленістер мен француз революциясы бүкіл адамзат алдында күрделі шарттар қоя бастады. Европа елдері 1804 жылы өзін император етіп жариялаған Наполеон Бонапарттың әскерлерімен тола бастады. Гайден бүкіл көзқарасымен дүниетанымымен 18-ші ғасырдың адамы еді. Соның арқасында Европадағы пайда бола бастаған азаттық төңкерістерді түсіне алмады да қабылдағысы да келмеген. Ұлы суреткер бұл жәйттерді күшке жұмсау деп біліп, оларға қатысқысы да келмеген. Бұл уақиғалар Гайденді ешқандай қуанышқа бөленпей қайта қатты шошытты. Гайденнің түсінігінде бұл адамзатқа бір үлкен азап келгендей болды. Бәлкім, оның шығармашылығының тоқталуы да осының себебінен болған шығар. Сонымен 31 мамырдың 1809 жылы Австрияның ұлы суреткері Йозеф Гайден дүниеден кетеді. Осымен хабарымыз аяқталды. Хабарды дайындағандар саунд-дизайнер Шынар Ходжаева, хабарды жүргізген Салтанат Ермекова. Келесі кездескенше. Егер сіздер классикалық музыканың ең жоғарғы үлгісін тыңдағыңыз келсе, Салтанат Ермекованың хабарын тыңдаңыздар.